Хәйерле кеш исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Бөтен дөнья татар конгрессының Башкортстандагы вәкиллеге һәм Башкортстан татарларының милли мәдәни автономиясе канатасында чыгып килүче Ихлас балкыш тапшыруының яңа чыгарылышын игътибарыгызга тәкъдим итәбез. Бүгенге кунагыбыз Сабир Әмәтбаев исемендәге Минзәлә татар дәүләт драма театры директоры Гайниев Илнур Зөфәр улы. Илнур, хәйерле кешеләр исәнмесез? Хәйерле кешеләр исәнмесез? Ничек кенә Уфаларга килеп җиттегез? Аллаға шүкір, біз бетінде республикамыздың шектеш районында болғаштан, бізге енді Уфаға, көршілер бізге келуі, ол хатлы өкбек ұзақта төгіл, ғазаплыда төгіл. Хава тұрышы бұршылы бұлыға қорамастан, бек жойлығына бек ұңғайлы келіп жеттік. Елнұр, білуімше, Минзәлә театры ғұмымен Уфаға соңғы 5 жылда келмеген. Шулай бит, нендей себепләре болды мұның? Біріншіден енді мында біздің Минзәлә театры коллективында әзірек кадрлар өзгәреші болды, жетекшілік, режиссерлар алмашынды, бәлкі шуның білән де бейледір. Мен енді өзім шақсан театр, Минзәлә театрында әлі үш күні ел ішлейм, бәлкі енді менім ішіле бітірмегенліктір. Шулай да шушы ұздырылған 5 жылыны қолып тұтарға деп келіп жеттік. Аңлашылды. Білуімше, әліге сіз бұл келуіңізді бір спектакль алып келсеңіз, шулай болды шол. Шулай оқ, апрель ойында да сіз тағын қабатылап, тағын нендер спектакль алып келмекшісі, шулай бет? Бүгін Туфан Мегнолинның шулай болды шол әсәрі, хәм апрель ойында Нұр театрында болашақ біздің Илгиз Зәйнеевнің Сицатуй Монсу комедиясын алып келеміз. Әйтерге керек, Сицатуй бетінде ол көптен түгіл Камал театрында, Қазан шәһәрінде де шықты. Білуімше, сіз олданырақ шығарып үлгірдіңіз, шулай бет? Анаң енді рұқсат болса тарихын сөйлеп кетем, анаң тарихы бек қызықлы, хәм өзіне көрі бізге бек қадірлі әсәр бұ. Чөнки 21-ші елда біз бірінші Минзәлә театры Илгиз Зәйнеев білен бірінші тапқыр ішләді шушы әзәр бойынша. Хәм енді нендей әсәр қойы турында сөйләшкенде Илгиз білен, ол әйтті, мінә менім шундай башымда идея бар, матур ғана тема, ғойлә темасы, актуаль тема, ләкин аны язып ішләп бітіресі бар деді. Хәм өзі біздің режиссерға шалтыратып, өзіне туры келердей көз аллаған образларын аңлатты да, Илгиз келуге бізге спектакль қойырға, ол 9 актерына енді біз шамалап қойған едік режиссер білен. Хәм Илгиздің шошы башында болған планларын ол біздің актерларының құлқына туры кеттіріп, аларының фактурысына туры кеттіріп, шошы пьесіні біздің Минзәлә театрында қойғанда шіләп бітірді бұл 21-ші елді. Шоның білен қадірлі бұл әсер мақсус біздің үшін деп язылды бұл пьесі. Сезінің үшін деп язылды, хәм сізді үлгіріп шықты дерген мүмкін? Біздің үшін деп язылды, бізде үлгіріп шықты. Әлі шынсында етірге керек, мұна Камал театрында қазір, Камал театрында барса да, біздің нәрсе білен айырыла. Илгиз өзі язды, біріншіден өзі құйды. Екіншіден біздің татар дүниясында мәшғұр, ешкіна бұсада мәшғұр деп етірге керек, Илмир Низамов композиторы. Шулай Илгиздің тұрмыш іптәші Шағира, оланда Шағира рөлінде шиғырлар язды. Біздің енді бұл хәм біздің данлықлы Татарстанымыздың рәссәмі, Камал театры рәссәмі Сергей Скамарахов мұны сәхнәләштірді рәссәм яғы бойынша. Шуның бұлан бек қадірлі Сицатуй әсәрі. Әғымен Минзәләнің өзінде нешік бара спектакльдер? Әгер сұрау берсәләр, бүгінгі күнде Минзәлә театрының ең халық яратып ері тұрған шулық уақытта, шушы теманың да актуалығын асызықлап ері тұрған қой сәсәрігізіне етір едігіз деселер, мен әлбәтті Сицатуйын айтам. Бұйыл енді бігірек те ғойлалар елі еттіріп, иғлан етілі елімізді. Хәм Сицатуйға халық бік көп бері. Минзәлә шәһәре ол бәләкәй шәһәр. Анда 15 мыңнан артық халық. Дұрысын күн әйткәндә ол әлегіліктән үк ол рус милләті яшәгән шәһәр. Аның енді қалған болған яшәгән татары да қызғанышқа қаршы тілін әзімі көпме енді ұнытыбырақ бара. Өзі бізді біз аны бік яратып ойнайбыз, халық қат-қат сұрап ойнай. Міне 21-ші елда премьерасы болды июнь айында. Хәм енді республиканың һәр бір район үзәген жүріп шықтық. 22-ші елда біз бұл әсәрді Мәскеуге де алып бардық. Міне қазір енді көршілерімізге де алып келеміз. Бүтін ірі шәһәрлерде болып шықтық деярлік. Ірі шәһәрлер турында сөз алып барғаш әйтерге керек, сіз тәгәрмәшлі театр бетінде. Әйе. Шәһәрлерде йөрейбіз, зур шәһәрлерде йөрдік дейсіз. Сөйлеңіз әлі, тәгәрмәшлі театр статусын йөртү ни дәрежеде ауыр ол? Мұнда енді тарих білен бейлі. Біріншіден әйтіп кетерге керек, татар театры дүниясында Минзәлә театры енді ол яшы бойынша үшінші театр. Камал театры, Тинчурин һәм Минзәлә театры. Ол аның енді тарихына кіріп кетсек, ол уақытта колхоз-совхоз театры деген түшінші болған. 35-ші елда ұйыша,
Kamal Teatrının yaş aktörü, rejissör yardımcısı Sabir Ümitbay isimli yepyaş dürüləb turğan yigit, 20-30'da tulmağan yigit qoytaralar şuşu Kalxoz Sovxoz Teatrın tüzürgə Şistay şəhərinə. Şistay şəhərinə Rus teatrı işləb kelgan bula. Şunda qoytıp bir gün yıl işçiler de ol anı ol indi Minzelege köşene. Şuş Tatar turpusun diye de hem Minzelede indi naklap şuşu iş işlenip gite. Ol vaqtta teatr ғұмымен мәдениет, ижат үнді ұл қалыпқа бік керек танцықлы әйбір бұла. Бір қорағында бәлкі үнді ұл идеология ғынан да керек болғандыр деп әйтірге керек. Әйбіт жеңіл еллар түгіл, 35-36 еллар. Әм әлег үліктен ұл тәңірмәшті театр. Ол алар үргеннер, алар біздің қаттәлі фотосуретлері біз бар. Үгізлерге арбалар тағып берген вақытлары болған. Бұлар шул қатлы Donnıqlı bulğan bizning hazır indi ulu Əbi babaylar söyləyirdi aldanıraq mana Minzələ teatrı buğunları biz şu teatrını qorabızdıq deyib indi həm indi mana alardan sonra gələn buğun da mana şu teatrını xatırlayır. Şulay tarix turda söyləşə başlamış etirgə kerak. Big tizgana oğuşlarga irişə başlayıq. Ul vaqtda il boyunca SSR boyunca indi Kalxoz Sovxozlar teatrı festivali bula. 39-cı yılda Minzələ teatrı il boyunca Kalxoz Sovxozlar teatrı festivalində birinci urun ala. İl boyunca. Həm şunda indi alarga birələr bir qadırlı bülək. Ul vaqtda bir sirək bülək deyib etirək kerak. Ul qaz maşınası palutır kırı vertələr ul vaqtda. Şunu alıp qaytalar. Ləkin indi 41-cı yılda xoş başlanıb kitə. Şuşu jigitlər, şuşu maşına bilən indi. 20-dən artıq jigit kitə soğuşqa. Həm tağın in qadırlı məqlumət, Minzələ teatrı ul kub kina teatrlar soğuş vaqtında yabılıb tura. Ləkin Minzələ teatrı bir gina jigiti bulmasa da, şuşu 5 yıl dəvəmində özünün işçənliğin tuqtatmay. Jigit qızlar, jigitlər rollərin boşqarıb, indi tolısınca özünün isimin oqlab barğanlar. Nindi tarixi teatr, bir qızıqlı bit bu. Bilumşə binağızda tarixi sizni Gülnur? Binağızda bir tarixi. Binabızga bu yıl bizden %30 yıl. Binabız, indi Respublika kulem medeni əhəmiyyətke iye miras obyekti deyip tanıldı 22-ci yılda, resmi rəvişte. Başta indi Rusya etkendən, Rusya isimi var, Narodnaya auditoriya deyip tüzürgən bula ol. Anda indi xalıq jiyinları, xalıq bilən uşuraşı bulğan. 17-ci yılda Sovetlar hakimiyyətin iqlan etkənlər, həm tağın bir İn qədərli məqlumət, yani küplər bilmi, Musa Cəlilinin Minzələdə uqağanın küplər bilmi. Bizdə var pedagogik külliyyət. Politruklar kursun tamamlağan Musa Cəlil. 56 gün dəvamında şuşu pedagogik külliyyətdə uqağan. Minzələ teatrı bilən şuşu külliyyət yanaşə tirəli vurnaşqanlar. 56 gün uqağan vaqtda Musa Cəlilinin Ол көп қырлы талант иесі. Мандалинада ойнаған, әйбіт. Біздің актерлар білен кіріп, алар күнде диярлік шығыры кешелер ұздырғанлар, концертлар ұздырғанлар. Анаң енді бік мотор істәліклері бар. Хәм енді Минзәлә халқы Муса Жәлілінің соғышқа Минзәлә халқы зоты. Мына шундай тарихи мәғлүмәтләрі бізде бар. Театрының бүгінгі күндегі репертуарына қойтып, бұрылып қойтық әлі, әйленіп қойтық, Елінұр. Сүйлегіз әлі, шынлапта ешеттік шулай болды, шыл сетсі той. Тоған енді спектакльләрігі сіздің бүгін күрліп бара десек бола? Рәсмі рәуіште 47 әсәр репертуарда. Анда енді балалар спектакльләрі де бар. Біздің енді бек яғына енәрі бейбі спектакльләр. Анада алып барабыз. Шынки өзі біздің бейбі театрлар фестивалі бар. Бүгінгі күнде Түрлі қотламнан түрлі әсерлер бар. Ол енді татар классикасы да бар, шулайық рус классикасы да бар. Біздің яңа достымыз деп айтырай керек, Уфа егіті, шулық Илсур Қазақбаев, «Жинайет хам жаза, преступление наказание» Достоевскийні шул қатлі матур, хам эксперименталь рәуіште құйды. Ана енді біз аның біле көп фестивальдеріне еріп шықтық, мәселен, хам енді шулық бақта яшлердің көңіліне өтерді. Бик ауыр әсер бит ол, бик ауыр роман. Шунда әсерләрі бізде бар. Әйінде татар классикасына келгенде, башқырт классикасына да келгенде, бізді қағыз ұрлағы Мұстай Кәрімнің қазан сөлгісі,
сүнгән йылдызлар, өнө классикаларга келгенде, яш драматурглар язган шу Иргиз Зәйниевнең әсәре, аннан соң безнең Шаллада бар яш драматург Айгөл Әхмәт Галиева, аның әсәрләре Равил Сабырның, ул безнең Минзәлә җегет әлмәттә яшәсәлә, менә шуларның әсәрләре дә гөрләп бара. Һәм инде әйтергә кирәк, әсәрләр төрле, бар масштаблы, бүтән турып уйный торганы бар. Бар 3-4 кенә кеше уйный торганы да бар. Һәм нәрсәсе белән аерыла безнең театрыбыз? Без авылларны да калдырмаска тырышабыз. Русча әйткәндә, маломобильный спектакльләр диләр бит, андыйлары да бар, төрлесе дә бар. Шул вакытта без балалар бакчасында да спектакльләр күрсәтәбез, мәктәпләргә дә чыгабыз. Шушы бэби проекты белән дирендеме? Бэби проект белән дә. Әйе, бэби проект бит инде 0 яшьтән 7 яшькә хәтле булган балалар дип алына. Ә инде иң кулай яш ул инде 2 яшьтән алып 5 яшькә хәтле. Ул да безнең күктән алып куелмый, ниндидер бер тәрбияви мәгънә ята бу спектакльләр. Иң беренче спектаклебез ул безнең татар нәкыше, жанланган бизәкләр, татарский орнамент, ожившие узоры дип атала. 20 минут дәвамында бара, аннан соң 20 минут балалар белән интерактив. Ниндидер вот менә шул нәкыш орнаментлар аркылы күрсәтеп, күп кенә урындарыннан да сүз белән түгел, ә мимика, эмоциялар аркылы булган спектакльләр. Бу бэйби проектларының балалар белән эшләү, кичкене балалар белән эшләү проектларының максатын нидә күрәсез? Максаты, әлбәттә, ул баланы бишек яшыннан ук шушы бәләкәй балалар бакчасы яшыннан ук аларны тәрбияләү, театр сәнгатенә тарту. Яш буыннан буынга без аны дөрес иттереп, стратегиясын дөрес иттереп алып бара берсәк, ну, безнең өчен зур кирәкле һәм файдалы бер дип уйлыйм. Димәк, сез тамашачыны формалаштыру белән шөгыльләнәсез, шул уңайдан? Әйе, әлбәттә. Чөнки һәрбер яш катламын алырга безнең бурычыбыз. Аның өчен мөмкинчелекләр бар. Безнең зур шәһәр булмагач, без һәрбер ул бит инде бәләкәй шәһәр үзе бер зур авыл кебек. Безгә уңайлы ала эшләргә. Безнең менә 11-дән артык мәктәп, балалар бакчасы бар, әйбәт, аннан соң 4 мәктәп бар. 3 безнең урта белем бирү уку йорты бар. Медицина көллияте, ауыл хуҗалыгы көллияте һәм педагогик көллият. Менә булар һәрберсе белән аерым эш эшләнеле һәм ул план төзелгән, куелган. Кызык, рәхмәт. Бөтен труппа уйнаган спектакльләребез бар дип үттегез. Әйдәгез инде алайсаң труппа турында да сөйләшеп алыйк әле. Әйдәгез. Сөйләгез әле, күпме артистыгыз бар бүгенге көндә? Театрыбыз зур булмаса да, коллективыбыз зур деп әйтергә кирәк. Бүгенге көндә гомумән 80 кеше эшли. 80 кешенең 30-ы актер. Шул 30 актерның 4-се халык артисты. Шул 4 халык Татарстанның халык артистлары. Шул 4 халык артистының берсе Башкортстанның ат казанган артисты да. 6-сы Татарстан Республикасының ат казанган артисты. 4-се Татарстан Республикасының ат казанган мәдәният хезмәткәре. Шуңа күрә бездә хезмәткәрләр җитәрлек. Һәм иң сөендергәне өлкән театр буларак безнең буыннар ничектер төгәл тигез бүленгән. Менә өлкән буын, актерларны әйтәм мин, өлкән буын, урта буын һәм яш буын. Алар менә бу яш буын кайта, училище бетереп, көллият бетереп, мәдәният университеты бетереп, алар ничектер кайта да без алар белән, мин алар режиссер, мин үзем җитәкче буларак алар өчен борчылмыйм. Чөнки безнең бар аксакаллар, 50 елдан артык эшләүчеләр бар. Урта буын бар. Алар шушы кәрлиягә тиз генә алып кирип тә китәләр. Һәм инде шушы Минзәлә театрының линиясына тигезитереп басалар да алар. Иң кызыгы менә ике факт бар безнең. Беренчедән ул гаиләләр театры диләр. Минзәлә театрына элек-электән кайтканнар, хөлиятдан укып, һәм кавышалар, рольләр аркылымы, образлар аркылымы, я мәхәббәт уйныйлар, я киресенчә душманнарын уйныйлар. Ничек торалар кавышып китәләр дә, бездә бик күп гаиләләр. Актерлар арасында да, гомумән хезмәткәрләр арасында да. Бу беренче факт булды, иң кызыклы. Һәм икенче факт, бездә Минзәләләр әз. Актерлар арасында бигрәк тә. Каян җыясыз артистларны? Казан училищесын бетергәннәр, Казан училищесына бетергәннәр, алар күбрәк шул Казанга якын районнардан килгән балалар була гадәттә. Һәм безнең күбесе Алабуга мәдәният көллиятеннән. Безнең Минзәләләрдән шул 30 актерның бер 4-се, 5-се генә булырга мөмкиндер. Күбрәк безнең Актаныш, Мөслим, Кукмара, Мамадыш бик күп безнең
Şallı, Tileşi'den hatta var. Şuna Ulyağ bilen de bir kızıklı. Bine Koytaru yağından bir Lekek şehirge başkalada okuğan balanı nindidir 300 kilometre yıraklıkta Әлі көбісі біліп те бітірмеске мүмкін. Шиктегі район театрына қойтары ол өзі бір жеңілей бір түгіл. Мұның бойынша да ойырым бір ойлап табылған енді біздің проект деп етсек жалғыш болмас. Біз енді тырышамыз елға бір шушы шығарылыш курс, екі үшінші, дүртінші курсларыны алып қайтып сөйлешеміз. Күлгіятің жетекшісі білен қазандық білен ала бұған ұқында. Өзі біз автобус береміз. Шушы шығарылыш курсының 15-20 бала. Біз аларына деге алып қайтып, нешіктір Минзәлі театрына бейлі өту көл ниет. Мұнамда қайтасы да мұнда қаласы. Мұнда көрсету. Шынки біз біз... Таныштыру. Іштен. Truppa bilen engeme. Mina şunda jılı bir uşuraşu işleyibiz biz. Alar indi özlerinin diplom spektakilleri bolsa, yaki indi yıl azağında bulan spektakilleri kursetti balalar bizge. Hem biz işten her bir tsayık bilen tanıştırıp şağabız. Minzelege ekskursiyası biz. Aktörler bilen oralaşabız. Tarihini söyleyibiz teatrının. Hem o şundan da özünün jimişlerin biri. Mina birinci etap parçalagandan sonra bir jigit biz kaydı. Ondan sonra indi, böyle min uzun işlegen dövrünün eytem şu şu işinliğine. Ondan sonra Anasın 4 bala kaçtı bizden. O bizden maşar tügül. Maşar tügül. Mina şulay raq. Eytigiz elsiniz xar, özügiz de yaş bilgiş bularaq, mina 3 yıl keldim deysiz teatrğa. Özügiz qoydan keldigiz. Hem gümmen närse sizni Minzele teatrına getirdi. Minzele teatrına qoğladı. Ol bik kütilmegende kelip çıqtı. Hem nişikter bik jeñil qabul etildi bu taqdim. Ama uzun tomuşum bile Minzele rayonundan. Tavastı baylar diğen ağıldan. Minzele'ye 4 kına kilometre tırelip tura. Şimdi biz ne bitin de ağıldan çıkkan da, mektepini bitirgen de, eniler bitin de eğitedir. Oğlum ağılda iş yok, rayonda iş yok, şaharda iş yok. Kazan kalkurga gittin mi, Kazan'da kaldım. Birinci bölüm bu inşe hariyograf, biyuşi. Ensemble'de de biyidim. Halık biyuları yönelişinde indi. Şuşa Üniversitet Medeniyet Üniversitesi'ni bitirdik de Kazan'da kaldım. Kazan'da turmuş iptaşımını şırattım. Kazan'a tüplendik. İki kızım var Allah aşkına bir sene 10 yaş bir sene 5 yaş. Onlar şunda atıldılar dostlarım. Kazan'da gelince tamır cayıp gitken idik. Ondan sonra neşekti sizler meşekine jitekşilik ülkesine kırıp getirge doğru geldi. Başta sport yolu tüm üzerinde Layış rayonu var Kazan astında indi. Anda işlerge turu geldi. Rayon medeniyet yurtunda alayışlanan nasıl medeniyet idaresi jitekşisi buldum. Ondan sonra Yeşil Üzen medeniyet idaresi jitekşisi buldum. Hemen de şu 20. yılda şimdi takdim geldi. Mina şimdi şimdi, mina üzerinin doğan yağın şimdi takdim var. Dibinde çünkü mina hatlı bulgan jitekşi, o da selametleri kokşap gitu sebeple, anda yine jitek kadrlar uzgarışı kire gidi. Dediler de, anda yine dursun etkende, Şahsen bizden de koyla da şunday tetrendirgiş koyga da betsek de bula koyga buldu. Hemen de bizge yanda ul vakitte koytup eni yanına koytup kire gidi. Rahmet büyük zor, benim de turmuş iptaşım, turmuş iptaşım ul yakını kıtı oldu, turmuş iptaşım Kazan yağında, Kazan'ın ortundan, Koybiş rayonu, Burunduk, Burunduk ovulundan. Ол енді әйде қойтабыз, бірге екен бірге деп, біз қой қойтып кеттірге тұры келді. Хәм енді бірді өкімем, мұна октябр айында 4 жыл бұла екен енді. 4-ші сезон мұна іштәнелі. Аллаға шүкір. Мұна шында ирак тарих біздің Минзәлеге қойтып келуіні. Әл кеттірге бір қашында сұңты өлі бөлімен. Дегі кетем деген кішіге, емі хімет тілек. Әміне шушы 4 жыл, ұзақламы 4 жыл бұла дейсіз, Ишев дәуірінде нендей оңышларға еріштім деп айта аласыз өзіңіз турында театр ішшілігінде? Мен айтар едім, мына өзі біздің һәр мен ойлаймын де, һәр бір зор театр ма, бәлекей театр ма, аның өзінің нендейдір бір фишкасы барға тиеш. Мына өзі біздің театр базасында нендейдір бір фестиваль ма, шондай халық жиі отырған бүтін дүниеге медиа майданшықтарда гүр күйтіре тұрған сондай бір проект керек еді. Һәм енді шул проект ол біздің мен алдан айтқанша ол біздің беби театрлар фестивалі болды. Біз аны бик бірінші тапқыр өзі біздің тест раушында істедік те. Спонсорлар, меценатлар, һәм район ярдәме білән енді. Һәм енді мына мәдениет министрлігі бик хуплап алды. Республикада бірінші фестиваль біздің.
Бебе театрлар фестивалі ғымымен елде ол үш күн әжерді. Бірсі Камчатка яғында бір шахарда, бірсі Владимир шахарында, хам мұна үшіншісі бізде болды. Аменде біз мұны, мұна бұйыл үшінші тап құрыздырабыз, мұна бұл өзім үшіліген дәуірдегі шошы фестивал деп атай алам. Шынки мұны географиясы да кейін Бурятия республикасына қатылы коллекциялар келді. Өзі біздің мұна көршілеріміз Башқұрт академия театрының шол спектаклі бар, бірінші ел ішлеген алар келді. Шымнан соң біз алар біле бек нық достасып қалдық. Иршат Ишбулатович шақсан өзі келіп енді. Мәскеу, Самара, Ижау, Қазан, Шалды, хам шондай ірі шәһәрлерге біздің фестивальге келдіңдер. Мынсы бір деп санаймын, ең мұхимы өзім яш болғаштан, яшлар да көп болғаш, нендейдір формаль болмаған ұшырашулар ұздырға мына нешіктер ерешіп кеттік біз. Спортқа, өзі бізді спорт білен шұғылданамыз, біздің бар отнаға бір күн сәлеметлік күні мәселен. Бұл артистлар арасында ма? Артистлар арасында да, хам, көбірек яшлар кімдер тілей. Біз енді отнаға бір волейбол, волейболға үйіреміз біз. Сіз бітәлі, сіз білесіз, татар театрлар арасында Татарстанда театрал сабантуй бар. Хәм инде һәр театр аңа бик ныклап әзерләнә ел буена инде. Шуны да әйтергә кирәк, соңгы театрал сабантуй мизәләре үткәне 3-нче ел инде. Хәм инде иң зур хыялыбыз бу әйбер буенча шулай шахс шоқты гына эшләнелде, бу безнең ремонт. Әйтеп киттем 130 ел бинабызга. Хәзерге вакытта проект, смета, документация әзерләү эшләре бара. Ул инде җиңелеш түгел. Безнең Hükümetimizге бик зор рахмат. Алар біздің 85 жылдық юбилей уақытында енді шушы сұраған ярдәмне электріп алдылар да, біздің енді мына ертеме соң ма бізге де бізде ремонт болашақ деп шундай хиялар білән янабыз. Ана енді дизайнлар әзір, аны күз алыйбыз енді біз. Мына әлеге түгел қарар шығып етмеді. Мына тезден болар деп ойлайбыз, алла берсе. Былтыр бик матур ғана Оқша яғынан рентабел болмаған, ләкин шулы уақытта сауаплы іш ішләдік деп айтасым кеді. Президент грантлары проекты бар федераль дәрежеде. Біз шында қатнашып грант ұттық. Хәм шундай іш ішләнілді. Біздің режиссерымыз Дамир Самирханов шул грантны язып, сәләмәтлігі 3-нші группа дәрежедегі сәләмәтлігі шикілі балалар үшін үйде ойнарға спектакль шығардық. Мының мәғнәсі нәрсәде? Біз алдық бірінші тапқырға 5 яқын районына. Өзіміздің Мензеле, Мүслим, Ақтаныш, Туқай, Сорман районлары. Хәм үйрендік. Социаль сақлау бөліклері хәр бір районның. Аларда балаларының есімліклері бар. Шушы 5 районға, шушы 3-ші дәрежедегі, шушы сәрмәтлі шекілі балалар, шушы есімлікке 48 бала. Шушы хәр бір 48 баланың нәрсәдән келіп шықты бұл. Бұл Дамир Самирханов режиссерыбыз кірген еді бір ел әлік. Міне Илнур Зуфарович, міне келелер қаляскалар білен. Жойсызырақ бары бір балалар гәудесі әрі, бәлеке шағында әнелері көтәрі бап кірі. Едегіз бір әрсе өлі ғалі деп. Мәйтем, едегіз грант жазабыз. Біз шуай тіріп сөйлешті, грант жаздық, бірінші тапқыра ұтмадық, екінші тапқыра ұттық та. Ішінің мәғнәсі нәрсәде? Бала түрлі диагнозы бар анда, ұята тұрғандары бар, гілсіл кінәлмей тұрғандары, көзі білән ғана, шол көзі арқылы, нұры арқылы ғана өзінің эмоциясын көрсете тұрған балалар бар, аны көрсегіз көзге яш келе. Біз өзім көріп қайттым, міне өскен бала шол диагноз білән ғойласы матур, шиста, пүхті, ләкин баланы физик рәвіште әтесі де көтеріп театрға алып келе алмай, міне бірнешекте. Мына шушындай балалар үшін үйде ятып, үйде ята тұрған пастельге біріккен балаларға көрсету еді. Бик зор іш ішләдік деп санаймын, біз аны хаманда ішлейбіз, хаманда дәвам етебіз. Шушы 48 баланы һәр бір районы, һәр бір балаға социаль сақлау бөлігінен бөліп берілген психолог. Ол психолог ол баланың халқының диагнозын үйрене. Ол психолог менен біз ішлерік, зор ішленілді. Бұл балаға яқын кедерге ярамай. Шынки қабыл етмәскә мүмкін. Бұл баланың көз көрімі башқа түрлі. Бұл баланың ішіту мүмкіндігі башқа түрлі. Кесек кіне тауышлар шығармағыз анда, қолланмағыз. Ері керісінше қытқышқыры бірақ, былай, былай. Мен ашында әйбірлеріні үйреніп, психолог шыға, шушы спектакльға, социаль сақлау бөлігінің специалисті шыға, артистлар шыға.
ошо айттырып иштедик биз бул ишни. Демек, бала яткан бүлмөгө келип, сиз биринчи киши ошо өзүңүздүн кичкене спектаклиңиз. Айе, 20-25 минут ошо айттырып, бүтүн эти-эниде ризалык билдирмиш, чүнкү бик оңла бүтүрмөлөр, койбурлары форматын түгел да инде, балки теги уялуу, шитинсинүү деген айбир да бар эбит. Бүтүн киши балки күлөдүр деп таңларга мүмкүндөр, лекин алай түгел. Эйбет иш болду ул биздин. Мына мунун давам итерге биздин ниятибиз бик зор. Тилегибиз. Амин, кабыл болсун. Чынлап да сабап беш. Элнур 2024 жыл бүтүн дүйнө татар конгресси тарабынан шахыслар жылы деп ыйлан этилди. Эйтиңиз эле, мына сиз кимдерни быйыл бигирек те көтөрүргө, көрсөтүргө керек деп ойлойсуз ушу майдан? Менин менде эң зор тилегим ушу темага киргечтен ул биздин театрыбызга негиз салуучу Сабир ага Үмүтбаев. Ол енді бүгінгі күнде яқты дүние болмаса да, бик зор театр, нөлден театр түзіген кіші. Неге мен ана айтасым келе? Шүнкі ол біздің мәшхүр шахыслеріміз, драматург Туфан Мейнуллин бар. Әйбет. Туфан Мейнуллиннің бірінші оқытушысы, алар яқташылар, хәм аны күплер білмей шулайық. Туфан Мейнуллин Мәскеуде Шепкин театраль училищесін бітіргеннен соң бірінші ішке қойта Минзәлә театрына актер боларақ, хәм ең бірінші драматург боларақ біздің ауыл кішілері деген пьесасын шунда яза, хәм Минзәлә театры артистлары аны сәхнәләштіре. Хәм енді дұрысын ғын әйткенде Сабир Үмүтбаев исімін біз соңғы мына шушы 15-20 жылда ғана көтеріп алып, аны мәңгіләштіру үстінде іш бара. Аны енді дәвам итерге иде. Һәм енді бұл біздің театрыбыздың үзік қашы, һәм есімі де біз аны ғұрурланып, біздің негіз салушыбызға істе тұтып, біз енді ішлеуімізді дәвам итеміз. Ғұмымен келгенде қазіргі уақытта өзіміздің шахыслар арасында ақсақалларымыз бик көп дедік. Аларның һәр бірсін айырып алсаң да, аларның һәр бірсін шыннан да бұл лайықлы шахыс деп алтын хәрифтен жазып қойып болар еді. Шушы жылда ғұмымен мен ойлаймын енді театр ижатта татар театры дүниесінде ішлеуші актерлар, қызметкерлер алар барса да шахыс. Чүнки алар тамашашы белән турыдан туры эшләүчеләр. Бүтән фикерне, уй фикерне, эмоцияны, чисталыкны бирүче кешеләр алар шулар. Ничек инде аларга шахыс димисең? Сабир Үмүтбаев исеме ул театр тарихында зур урын алып турса да, аның инде хәйкәле Минзәлә шәһәрендә туган авылында хәйкәле бар. Аның театрыбызда Сабир Үмүтбаев исемендәге премиясы бар, аның лауреатлары бар. Шушы һәр бер эшләнгән эше аның булса да, минем уйлавымша әле татар театры тарихы китапларында аның исеме тиешелешә яктыртылмаган. Менә инде безнең теләгебез шул. Чөнки бик күп матур, әйбәт, көчле театр җитәкчеләре, драматурглар бик еш кына күтәрәләр һәм инде күп очракта кабатлана-кабатлана килә ул мәгълүмат. Ләкин менә шушындый олы шәхесләрне дә кертергә иде китап битләренә, ниндидер бер видео язмаларга, ниндидер бер документаль фильмнарга кертсәк, инде әлбәттә ул безнең эш, ул безнең бурыч, һәм инде менә шушы эшне без башкарып чыгарбыз дип уйлыйбыз. Элнур, сезнең белән шундый җиңел рәхәт кенә әйтеп сөйләштек, вакыт үткән сизелми дә калды. Инде безгә бераз түгәрәкләнергә дә вакыт. Шуңа күрә әле менә Башкортстандагы тамашачыларга нинди тилекләрегезне белдерер идегез? Шәхсән үзегезнең исеменнән дә, гомумән Минзәлә театры исеменнән дә. Тилекләр инде ул әлбәттә иң изге һәм иң яхшы тилекләр. Без инде рәхәтләнеп 5 еллык шушы пауза булса да, рәхәтләнеп, сөенеп, шатланып киләбез. Һәм инде соңгысы булмасын. Ора бигрәк тә якын бит үзебезгә. Һәм миңа калса, монда театр сәнгатендә ниндидер бүленеш булырга тиеш түгел. Чөнки һәр театрның үз дөньясы, һәр театрның үзенең тамашачысы, һәр театрның үз менталитеты, һәм ул шуның белән дә кадерле, һәм шуның белән дә ул бик бай. Без монда килсәк, сез безгә килсәгез, ул бит инде шул хәтле үзебезнең тәҗрибә белән алмашу беренче чиратта шулык безнең театрлар өчен актерлар арасында бер-беребезне күрәбез, бер-беребез белән сокланабыз әйбәт. Ә инде бигрәк тә нык сөендерә торган әйбер ул үзебезнең тамашачылар арасында якташлар белән очрашу. Безнекеләр дә бик күп. Бездә дә бик күп Башкортстаннар. Һәм инде шушы дуслыкны югалтмыйча,
Şuşa icat yolunda bulup, şista icat yolunda bulup, evet, bir gelip matrüttirip, dünyalar, dünyalarda yaşarga nasip bulsun. Şimdi tamaşaçılarımızga, kurşularımızga, dostlarımızga zor senemetlik, nakla senemetlik hem muşlar talep kalasım kile. Rahmet, zor rahmet. Kadirli tamaşaçılar. Sabir Ümitbayev isimindeki Minzele Tatar Drama Devlet Teatrı direktörü İlnur Ғайниев белән оралашуыбыз да шуның белән озагына якынлашты. Инде әйтәсе килгән сүзем шул: театрга йөрегез, дуслар. Чөнки театр ул сезне моңсу чакта да, күңелле чакта да һәр вакыт чисталыкка һәм яктылыкка илтәчәк. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.